Құрметті көрермен, балалар туралы айтқанда, балаларға арналған бағдарламада енді олардың демалыс туралы айтпай кете алмаймыз, өйткені жаз келді. Иә, қалаларда балалар мынадай субұрқақтардың түбінде, дәл мынадай саябақтарда уақыт өткізуі мүмкін, бірақ бұл да тиімді әдіс емес дейді мамандар. Неге? Өйткені балаларды жазға лагерлерге демалыс орындарына жіберсеңіз, ол жерде қосымша сабақ алады, тәлім тәрбие, басқасын басқа, әйтеуір уақытын тектен текке өткізбейді. Бұл бірінші мәселе. Бірақ баланың бәрін лагерге жібергенде тағы бір қауіп бар. Бала суға батып кетпей ме, оттан аман бола ма, дәл осындай бір төтенше жағдайдың орнына, демесе содан хабар алып қалмаймыз ба деп қорқады. Білесіздер ғой, бұған дейінде елімізде лагерге барған бірнеше баланың дәл осындай төтенше жағдайға тап болған, түрлі жарақат алған, ата-аналары осы ақпарат құралдарына талай арызданып келген еді. Ендеше дәл осы жазда Қазақстанда оқушылар баратын неше жазғы лагері болады, ол жерлерде қандай жағдай жасалған және ата-аналар нені білу керек, ал дәл сол жазғы лагерлер келетін балаларды да енді мұқият тексеріп алады. Дәрігерлер мен кейбір балалар жіберілмейді демалыс орталығында. Анық ақпаратты Марина Абдолла айтады, көрейік. 9 ай мектеп қабырғасында білім алып, жадыраған жазғы демалысқа асыға жеткен оқушылардың бір арманы табиғат аясындағы лагерлер. Балаларға арналған демалыс орындарына қойылатын талап пен ереже қандай? Олар оқушыларға нені үйретуде? Ең бастысы қауіпсіздік шараларын қалай сақтайды? Кез келген ата-ананы алаңдататын осы сауалдарға жауап алу үшін түсірілім тобымен арнайлап республикалық оқу-сауықтыру орталығына келдік. Биыл еліміз бойынша 2 миллион 300 мың қазақстандық оқушы жазғы лагерде демалады. Оның 900 мыңы мемлекет есебінен. Ата-ана қарауынсыз қалған балалар 100% тегін демалады. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасы мүшелеріне, табысы төмен отбасы балаларына, үздік оқитын оқушыларға арнайы квота қарастырылған. Республика бойынша 11 мыңға жуық мектеп жанындағы, қала маңындағы шатырлы спорттық және киіз үй лагері жұмыс істейді. Қауіпсіздік бойынша біз арнайы бұйрық шығардық. Биылғы бұйрығымыздың өзгешесі, біз қосымша бұйрыққа қосымша қандай жағдайларға сақтыққа қарау керек екен туралы ашып жазып көрсетіп бердік. Мысалыға далада батут дейміз ғой балаларды ойнататын. Сол бойынша, суға түсу бойынша, қаланың сыртына барғанда жол ережесі де барлық соның ішінде жеке-жеке пункт болып жазылып беріп жасап отырмыз. Қазіргі таңда лагерлер тексеру басталды. Арнайы комиссия құрылып, сол бойынша шығып тексереді. Қала сыртындағы лагерге келген оқушыны ең бірінші медициналық тексерістен өткізеді. Кей диагнозбен орталыққа келуге тыйым салынған, бірақ ата-аналар оны ескермей, баласының ауруын жасырып, лагерге жіберетін көрінеді. Әрбір солы ауысымда сондай балалар болады. Ақ жасып, соны сөйлесіп, сопровождающимен сөйлесіп, баламен, әке шешесімен сөйлесіп қайтарамыз. Психиатрда тұратын шизофрения, эпилепсия, бүйрек аурулары, бауыр аурулары активная фаза, острый процесс. Туберкулезбен ауыратын балалар активная, неактивная фаза, оларды біз қабылдамаймыз. Осындай оқиғаның көптігін ескеріп 2018 жылы Балқашта арнайы есепте тұратын балаларға арналған оқу-сауықтыру орталығы ашылды. Есту нашарлығы бар. Сосын мысалға тілде кемістігі бар балалар болатын болса, сондай балаларды жаңағы қабылдаймыз. 155 бала қабылданатын болса, соның 30% және инклюзивті бағдарламаға сәйкес келетін балалар болады. Бұндағы біздің мақсатымыз балалардың мысалға сау балалармен және де мысалға денсаулығына байланысты бір кемістігі бар балалармен жұмыс атқарған кезде орталықта әлеуметтендіру. Лагердегі ең маңызды қызметкердің бірі тәрбиеші ұстаздар. Мұғалімдер таңғы 8-ден түнгі 10-ға дейін оқушылардың қасында жүріп, әрқайсысымен жеке жұмыс істейді. Ең бастысы ұйымдастырушы ұстаз болу үшін енді алдымен өзінде педагогикалық мамандық болу керек. Жұмыс өтілімі барысында көптеген шеберлік сыныптарды өтеді. Ең бастысы ол бажатайлардың балалармен тиімді уақыт өткізу. Бір жылда 16 ауысым болады ғой. Сол 16 ауысымның әрқайсысында өзінің тақырыбы бар. Сол кезде арнайы ауысым қонақтары болады. Сол келген уақытта біздің ұйымдастырушы ұстаздарға да шеберлік сыныптарын өткізеді.
Балдәурен республикалық оқу-сауықтыру орталығы 2002 жылы білім және ғылым министрлігі тарапынан ашылған. Бүгінде республика бойынша 4 филиалы бар. Олар Алматы, Ақмола, Қарағанды, Түркістан облыстарында орналасқан. Биылғы жаз ауысымында мемлекеттік квота арқылы 4000-ға жуық бала орталықта демалатын болады. Қала сыртындағы демалыс орындары тек 5-9 сынып аралығындағы оқушыларды қабылдайды. Ал бастауыш сыныптағы балалар мектеп жанындағы лагерлерде демалады. Барлық өтініш берілген оқушылардың барлығы қатысады. 1 маусым мен 1 шілде аралығында болады. Сағат 9-дан 2-ге аралығында ұйымдастырылады жұмыстар. Бұл жерде әртүрлі ойын түрінде, жарыстар түрінде өткізіледі. Тек қана ата-ана баланың түскі асына ғана төлейді, күніне 450 теңге. Пандемия оқу саласына айтарлықтай зардап тигізген оқушылардың үлгерімі нашарлаған шет мемлекеттер осыған байланысты оқу жылын ұзартқан. Ал біздің елімізде былтырғы жылдан бастап жазғы мектептер жұмыс істейді. 26 мамыр мен 17 маусым аралығында ұйымдастырылады. Бұл жазғы мектепке өтініш білдірген барлық білім алушыларды қабылдаймыз. 1 сыныптан 8 сыныпқа дейін және 10 сынып жазғы мектепте қамтылады. Негізгі пәндердің барлығын қамтуға тырыстық. Марина Абдулла, Сұңғар Гайсин, Мәселе.